Кино әлемі күннен күнге бір туындыға толығып жатыр. Бұл жолы біздің шығармашылық топ Шапағат Орынбаев режиссерлік еткен «Өмір Ай» атты фильмнің соңғы түсіріміне барып қайтты. Ерекшелік фильмде көп, жалпы бұл линия дейді ғой, жалпы бұл фильмнің сызығы, сценарийі банальды емес. Сценарий банальды емес. Айтылатын болса, мысалға, достар жайында, фильмде тұрады деген, достар махаббат жайында деп қысқаша түсіндіре саламыз. Ал негізінде фильмнің негізгі мағынасы өмірдегі болатын адамның өсуімен, ол адамның өзгеруі жайында. Аталмыш фильмде басты рөлдерді сомдайтын актерлер балалық шақтан бірге өсіп келе жатқан дос жарандар. Ал шаһарда алғаш рет түсіріліп жатқан туындының қиын тұстарын жігіттер атап өтуден жасқанбады. Біз енді ақшадан қиналып жатырмыз деп айта аламыз. Бізге енді ақша жағынан көмектесіп жатқан кім дейтін сұрақ болса, енді жалпы өзіміз ана ар жақтан бер жақтан жинаған ақшаларымыз, және де бізге өзіміздің өмірдегі өнердегі ағамыз Нұржан Келменбаев. Сол кісі бізге ақша жағынан көмектесіп жатыр. Алғысымызды білдіреміз ағамызға. Сол кісіге біз алғысымызды білдіреміз жалпы. Ағасы бардың жағасы бар деген осы болса керек. Алайда Келменбаев мырза ұялды ма, әйтеуір қаржылай көмек жайында әңгімені шорт кескенді. О жағын негізі айтқым келмеп еді де негізінде. Былай жалпы көмектесіп жатыр деп сонымен теманы жаба қойып, өйткені қаржылай көмектесіп жатырмын деген әңгімен осы кезден жаба салайықшы, сол дұрыс болар. Жарайды, айтқаныңыз болсын, Нұреке. Ендеше фильм жайлы ойыңызды ортаға салсаңыз. Фильм деген жалпы кім түсіріп жүр, ол білет, оңай жұмыс емес. Сондықтан жалпы енді, жалпы былай алғанда, алға қойған мақсаттарымыздың бір 80-90% орындалды деп ойлаймын да, ол жаңағы не жағынан, түсіру процесі жағынан. Өмірдің қызығы мен шыжығын, тәттісі мен ашысын суреттейтін туынды қаншалықты сәтті шыққанын халық көріп бағалай жатыр. Ал фильм жоспары бойынша үстіміздегі жылдың қараша айында қалың қауымға жол тартпақ.